Тез отыра салғанбыз дұрыс екен, иә? Иә, кешірім өтінем, Оразбек. Өйткені ана жерде мұмбыр алып тұрғаныңызды көрдім де, ойымды жоғалтып алдым. Солай ма? Иә, мен айтам да, 40-қа келсе де не мынау фигура, артық салмақ қоспайды. Өткенде ғана сұрап едік, құпиясын енді. Құпиясы сол, ештеңе өзгерген жоқ. Спорт, спорт және махаббат. Дастан, таяуда Орда тобының кеші өтейін деп жатыр, иә, Астанада 28-і. Алла қаласа. Қателеспесем. Мен үшін өте күшті жаңалық, себебі Орда сияқты кәсіби топтың сахнада өнер көрсеткені керемет болады. Демек, қандай жаңалық күтеміз? Жаңалық енді Нұрсұлтан қаласында Орда тобы өзі өте сирек үлкен концертті бірінші рет берейін деп отыр. Менің есімде Экспоның бір ашылуында концерт болды, Экспоның алаңында. Мына екінші үлкен концерт болайын деп отыр. Басты жаңалық осы. Орда тобы Нұрсұлтан қаласында өзінің жеке шығармашылық концертін алғаш берейін деп отыр десек те болады. Алғаш рет? Алғаш рет. Жанды дауыста, бимен. Ол әдетке айналған дүние шығар деп ойлаймын. Ешкім таң қалмайды оған. Орда тобы тек жанды дауыста жұмыс жасайды. Би міндетті түрде болады. Жақсы. Дастан мырза, кеше мен бір Қазақстан дауысы балалар жобасы бар ғой, өзіңіз тәлімгерсіз. Соның түсірілімне бардым. Бір жанкүйер болдым. Інімізге, бауырымызға барып. Сол кезде анау келесі кезеңге шыға алмай қалған балалар бар ғой, яки үш бала тұрады, біреуі шығады, екеуі шыға алмай қалған. Жылап келгенін көрдім, көздеріне жас алып қатты жылап келген кездері болды. Сол кезде бір бәрін өткізе салу керек еді деген бір ой болмай ма? Әттең неге қолдай салмадым? Тек ондай кезде емес, барлық кезеңде, барлық шыққан үштікке өткізе салсақ деген ой ғой бәрімізде. Бірақ енді бізге қойылған талап сол, бір баланы таңдау. Шынымен де ол жерде бала жылаған сайын сенің ол енді көзінен жас ағып отса біздің жүрегімізден жас ағып жатады. Себебі енді үлкен ересек бір қатысушы болса онда айтатын едік. Сен қазір айтасың, осылай болады, мен сен болсын, кете бер. Мен осы салады. Ал енді ана кішкентай бүлдіршіннің көзіндегі жасы мөлдіреп аққан уақытта шынымен де жүрегіңде басты қасына барасында мауқымын басасың, бірге ән айтасың, би билейсің, сол кезде ішіңе кезетесің, неменеге ғана келістім мен. Бірақ енді қарамастан соның бәріне шынымен де барымызды әйтеуір көрсетуге, әйтеуір тәжірибеміздің барын салып жүзден жүйрігін таңдап отқан жайымыз бар. Сіздің сыныптасыңыз Мұрат бізбен байланыста. Танисыз ба, Мұрат есімді сыныптасыңыз? Әрине танимын. Жаңатастағы сыныптасың ба? Иә. Бүгін сыныптастар түгендейтін күн, мінекей 25 мамыр болды. Күтпеген жерде не? Ассалаумағалейкум. Сәлеметсіз. Қайырлы күн. Қалғалай, аман есенсің. Жақсы. Көріспегендеріңізге қанша болды? Жақсы, жақсы. Көріспегендеріңізге қанша болды? 20. Мұрат, қанша болды дейміз Дастанды көрмегенге? Дастан 5-6 жыл болды көрмегенімізде. Сіз 20 дейсіз, ол кісі 5-6 жыл. 5-6 жыл ма, Мұрат, 20 жыл ма, қанша жыл болды көрмегенімізде? Қобалжып отыр. Айтыңызшы, Дастан қандай болып еді мектепте? Атаман болды ма? Биші болды ма? Әлде мүмкін тұйық болған жоқ? Дастан жан жақты болған ғой, Дастан. Биші де, әнші де, спортсмен. Мектептен бастап саңғырлы. Мектептен бастап, аға. Бұзақылық жасаушы ма еді? Спорт залда бірінші жүретін. Қазір енді қазірде осы форманы сақтап қалғаныңыздың құпиясы шығар мектеп кезінен бергі, иә? Мектептен бастапсыз ғой. Енді анау алғашқы махаббат мектептегі партадан басталады деп айтып жатушы еді ғой. Бұл кісінің алғашқы махаббаты бар ма еді мектепте? Сіздер Мұрат. Бүкіл құпияны ағылшын ұстап десе. Ал Мұрат мырза, айтыңыз мынау бір эксклюзив болады қазір. Болды ма? Айта берейін ба, Дастан? Айта беріңіз. Айта бер, әрине, ол мектеп махаббаты ғой. Мектеп махаббаты кім? Мадина Шарипова ма? Содан, сол кісі ма? Мадина ма? Дәл солай. Партадағы махаббат. Партадағы махаббат, дәл айтасың.
Мадинаның ерекшелігі мен айта кетейін. Біз 3-ші сыныпта Мадина мектеп аралық әнші балапаннан бірінші орын алған болатын. Ол Ақ сәулем деген әнді айтып шықты да, мен Қара бауыр қасқалдақты айтқан болатын. Сондықтан сол бірінші орынды екеумізге бөліп берген сәт бар. Ол өзі мектепте өте бір озат оқушылардың бірі. Енді сезіміңізді айта алдыңыз ба Мадинаға? Мектеп қабырғасында жоқ, айта алмадым. Қазір естіп отырған шығар. Мадина Шарипова. Енді естіп отқанда да бір көріскенімізде бар. Сосын айтылған сәттер де болды, осындай осындай болды. Сол маған айтқан, сен неге сол кезде айтпадың деп. Бірақ енді ол балалық махаббат қой. Менің есімде анама келіп айтқаным, анам мен осындай қызға ғашық болып қалдым, мен бүгін оның қолынан ұстап үйіне шығарып салдым деді. Дастан мырза, анау мектеп бітіргеннен кейін 5 жылдыққа жиналып жатамыз, 10 жылдық, 20 жылдық деп сіздерде болды ма? Мұрат мырзан 20 жыл көрмегеніңізге қарағанда бармаған сияқтысыз бірде бірде. Мен Жаңатаста 9-шы сыныпқа шейін оқыдым да, 10-11-ді мен Алматыда 141-ші мектепті бітірдім. Сөйтіп көбінесе енді менің гастрольдік сапарымнан болып мен ауылдың сыныптастар кешіне бара алмай қалдым да, қалада бітірген сыныптастармен бір-екі рет кездескенім бар. Мұрат, айтыңызшы, сыныптастары жалпы, ауылдастары Дастанды қаншалықты жиі еске алып отырады? Жақсы көресіздер ме? Телефон шалсаңыздар хабарласып, ала ма қоңырауды? Эфирден көрген сайын еске түсіреді. Дастан, еске алдыңыз. Дастан, есіңізде. Рахмет. Рахмет сізге, Мұрат. Негізі мынау көп танымал адамдардың шенді шекпенділердің осындай бір сыныптастарын кезінде бірге жұмысты бастаған ауылдастарын есіне салып түсіріп жатсаң көбін ата қоймайды. Неге? Өткен шақты білмеймін, қайта қопарғысы келмей ме? Соған қарағанда өткен шағы дұрыс емес тау. Жалпы енді мен мектепте жүрген мектеп қабырғасынан ұялатындай ешқандай бір іс жасаған жоқпыз. Оның үстінде ешкімнен өзімізді кемсінген жоқпыз. Жоғарыда санамайтын шығарсыз өзгелерден өзіңізді, иә? Әрине. Ол енді мен сыныптасым ғой. Менің мектеп қабырғасында оқып жүрген бала достарым бар. Бүгінде бірі осында астында тұрады, біреуі Шымкентте тұрады, біреуі Алматыда тұрады. Телефонда хабарласып тұрамыз, қалдарың қалай, аман есенсіңдер ме деп. Жаңа айтып жатыр ғой, сіздің қандай белсенді болғаныңызды, спорт залдарынан шықпайтын еді, ән кештеріне қатысатын еді деп жатыр. Оқудың үлгерімі қалай бұл? Сол домбырамен оқу бітірдік. Қара домбырамен оқуды бітірдік. Өнер алып шықты ғой. Әрине. Бестік баған, иә? Әрине. Дастан. Бестік емес, төрттік баған алып шықты. Төрттік баған. Кезінде маған берген сұхбатыңызда Төреғалиевлар жайында айтып, бір екеу ара түсініспеушілік болған, бір шу болған ол кезде. Енді мен сондықтан қазір Саят Медеуовтың атын атап өткім келіп отыр. Ол кісі мынау әншілердің көбі шегіртке дегенге шамданады, бірақ шын мәнінде солай ғой. Өйткені жаңағы деңгей басқа қазір. Мінекей, иә. Міне, өзінің боғауыз анайы сөздерімен фильм вайн түсіріп, не әңгіме, ән, анекдот айтып интернетке түрлі тез танылудың жолын іздеп кетті дейді да қазір барлығы. Сіз қай жақтасыз? Ненің қай жағында, мен түсінбедім. Шегіртке. Иә, иә, айыптайсыз ба жаңағы тез танылудың жолын іздейтін әріптестерді? Жоқ, әлде заманның ағымы солай ғой деп қабылдайсыз ба? Жасына қарамайды дейді қазір. Заманның ағымы, оған қазір бір наразылық білдіріп, ол үшін интернетті алып тастау керек. Интернетсіз ондай нәрсе болмайтын еді. Қазір интернет болғаннан кейін ол одан да басқа дүние кеңінен таралып жатқан нәрселер бар. Интернеттің арқасында көптеген нәрсені көре алмай жүрген халқымыз бүгінде соған көз жетіп отыр. Сондықтан да шегіртке деген әрине енді намысқа тиетін дүние, бірақ дегенмен де ол енді үйлестіру ғой соны кездегі анау біз мектепте шегіртке туралы оқыған нәрсемізден. Жан жақта ән айтып, түбінде әйтеуір баспанасыз ештеңкесіз далада қатып өліп деген нәрсемен деген түрге болды. Бірақ менің ойымша ол оны санасы жетілген адам дұрыс түсіне алады. Ол санасы төмен адам шегіртке деп ойлаймын. Ал енді былай бірден хайп болып шығып кеткен жарқұлдар ол бірден сөніп қалады. Оны бәрін уақыт көрсетеді. Ол ары қарай дамып кетуіне менің ойымша ол екі талай нәрсе. Енді сіздің махаббатыңыз үйдегі. Алғашқы махаббат жайында айттық. Үйдегі жарыңызды, жақсы көретініңізді үнемі айтып жүресіз. Бір ғана махаббатым бар деп. Осы сенім, сезімге берік болу, тұрақты болу.
Неге байланысты? Кімге байланысты? Ол әсіресе екі адамға байланысты. Бұл жердегі менің апам айтушы еді, бұрында енді қазір ол кісі жоқ, өкінішке орай. Бір тойда барғанымызда бір әңгімесі қатты есімде қалды. Мен сіздерге тілейтінім, араларыңыздағы түсініспеншілікті тілеймін. Өйткені сол түсініспеншіліктің арқасында сол кезінде сезінген махаббат ол өзінің күшін барынша алып өтеді. Сондықтан да махаббат ол менің бір апам айтады, балам, махаббат деген жалындап тұрған махаббат 7 жылдан кейін статистика бар, бір сөніп қалуы мүмкін деп. Ары қарай құрмет қалады, сыйластық қалады. Сол сыйластыққа түсініспеншілікті қосса, онда сол сезім міндетті түрде болады. Біз әлі күнге шейін жарымыз екеуміз қыз бен жігіт секілдіміз. Танитындар айтады сіздер жайында. Былай кішкене үйлесімді жоқ деп. Махаббатымыз бірде қатты ашылады да, кейде бір сөзге бола көңіліміз қалып қалуы мүмкін. Бірақ ол менің сонымен тәтті шығар деп ойлаймын сезім, арада қарым қатынас. Сондықтан да әңгімесі таусылған жұптар болады, иә? Сіздердің әңгімелеріңіз таусылған жоқ. Кез келген айтыңыз, бір ауыз сөзге ренжіп қаламыз балаша, одан кейін қайтадан татуласамыз деп. Сонысы мен де қызық шығар деп ойлаймын кейде. Енді Қазақстан дауысы жобасына келетін болсақ, қазір жаңа кезең басталды, иә? Сіздерде. Жекпе-жек. Тәлімгерлердің қайсынан кішкене қорқақтайсыз? Қайсы сіздің басты бәсекелесіңіз? Бәсекелестік әрқайсысы жасайды, шынымен де әрқайсының шәкірттері араларында менің ойымша фавориттері бар. Біз енді құрып отырған жоқпыз, өз жерде білеміз. Сондықтан да бастысы кім? Бастысы. Бастысы. Сіз аяқ тартатын кішкене. Осыдан сақтану керек, осыған дайындау. Жанар Дұғалова. Жанар Дұғалованың бір шәкірті бар. Менің ойымша. Бірақ енді қазір жарайды, Жанар Дұғалованың шәкірті бар. Содан сескенем. Ал енді қалғандарымен бәсекелестікке қорықпай түсуге болады. Маржанмен Жұбаныш ренжіп қалмас. Жоқ ішінде. Осал қатысушы қалған жоқ қой ішінде. Қазір осал қатысушы жоқ. Жоқ, қазір. Қара үйін деп тұр, иә. Оның үстіне мына жекпе-жек кезеңінен кейін тіпті қиындалық. Одан менің ойымша ары қарай енді тіпті біз бір-бірімізбен бәсекелестікке түсеміз. Егер қазір біз тек қана өзіміздің жинаған шәкірттеріміз өзара болып жатсақ, енді біз өзіміздің тәлімгерлер бір-бірімізге қарсы тұрамыз. Ары қарай қиындау болады. Бар күш жігерді жұмсаймыз дейсіз. Иә, біз өзіміздің шәкірттерімізбен емес, біз барынша олармен бірге өзіміздің қарсыластарымызбен бәсекелестікке түсеміз. Бірақ сіз жаңа күтпеген Маржан мен Жұбаныштың шәкірттері басып озып жүрмесін. Бақшаба ма, бапшаба ма дейді әдетте. Оныңыз дұрыс. Себебі мынау жекпе-жек кезеңінде де үміт артқан шәкіртіміз нақты қойылымда кішкене басылып қалған сәттер болады. Сондықтан да таңдау басқа жанға бұйырып тұр. Соны дұрыс айтасыз, бапшаба ма, бақшаба ма. Бәрі аяқ астынан болуы мүмкін. Аяқ астынан. Рейтингтеріңіз өте жоғары сіздердің. Жобаларыңыз. Жақсы. Уақыт тауып келгеніңізге рахмет. Тастан мырза, енді елге, халыққа, бірақ сізді ән айтқызбай жібере алмаймыз. Қонаққа дейміз. Ендеше бэндпен жанды дауыста бір тамаша ән шырқайық. Бэнд дайын болса, біз де дайынбыз. Бәрекелді. Дастан, сіздің стиліңізге кім жауап береді? Өзім. Өзіңіз таңдайсыз ба? Өзім бар, жарым көмектеседі. Оны мойындау керек. Керемет. Рахмет. Қымбатты көрермен, біз сіздермен ертеңге дейін қоштасамыз. Иә, Нартай, ертең біз мектеп бітіргенімізге қанша жыл болды, қандай естеліктеріміз бар, бәлкім Нартай алғашқы махаббаты жайында айтатын шығар. Қызықты эфир ұсынатын боламыз сіздерге. Сау болыңыздар. Beverly Life Band. Жоқта саған қандамды көрсейм, жанымды қоярға жер таппай қалғамын. Сағыныштың ауыр самағын білсейм, мен сені сағынбай жақсы көрейм. Шыркын, көңілім сонда жайтан бар, арманда қар.
көркем елестерді табалам. Мені сенің елестеріңе толғам. Қашықпын мен саған. Әр күні қайталап, қайта-қайта қарап, жүзіңді жүз көрсем шіркін. Yeah.